Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, ғажап пен сұмдық арнасына қош келдіңіздер. Алла тағала шебер жаратушы. Әлемдегі ең көркем жаратылыс адам екеніне ешкімнің таласы жоқ. Бірақ кейбір жан-жануарлардың қабілеті адамның қабілетінен асып түсетінін ғалымдар дәлелдеп келеді. Мысалы, иттің өкпесі адамдыкінен қарағанда 10 есе артық жұмыс істейді. Адам жарықсыз көре алмайтын болса, мысықтар тас қараңғыда көру қабілетіне ие. Айта берсе, көп деген жануарлардың иіс сезу, жүру, жүзу, есту қабілеті адамдарға қарағанда бірнеше есе артық жаратылған. Бірақ Алла тағала адам баласын осы дүниенің қожайын етіп жаратқандықтан, біз адамдар ақылымызбен сезіну, қайғыру, қуану, ойлау тәрізді қабілетіміздің арқасында барша жаратылысты басқарып, өзімізді күллі жаратылыстан биік санаймыз. Егер біз ешбір жануарлар адамның ойлау қабілетімен теңесе алмайды, барша жануарлар тек түйсікпен өмір сүреді деп ойласақ, қателесетін секілдіміз. Әрине, Алла қаласа бәрі мүмкін, тек адамша ойлап, өлер кезінде барша адам баласында үндеу айтып кеткен, ішкі сезімін түсіндіре алатын Кока атты маймыл жайында естіп едіңіз. Бұл маймылдың оқиғасы америкалық Пенни есімді әйелімен тығыз байланысты. Енді баршаңызға түсінікті болу үшін оқиғаны басынан бастап баяндайық. Пенни Паттерсон 23 жасында психология және биологиялық зерттеу университетін бітіріп, бакалавр мамандығын алып шығады. Жаңалыққа жаны құштар қыз, өз қызметін жан-жануарлар зерттеуге арнағысы келген. Бірақ Пенни әлемге өзгеріс әкелетіндей жаңалық енгіземін деп, ол кезде еш ойламаған еді. Оның әлемді өзгертетін тарихи оқиғасы табан астынан ойламаған, жоспарламаған жерден басталып кеткен. 1971 жылы 4 шілдеде Американың тәуелсіздігін алған күнін тойлау мерекесінде Сан-Францисконың Зоя бағында жабайы горилла маймылы босанып дүниеге кішкентай маймыл келеді. Кішкентай маймылды бәрі Кока деп атап кеткен. Кока япон тілінде, яғни жарық, сәуле деген мағынаны білдіреді. Паркте қыдырып жүрген кішкентай маймылды көрген Пенни бойжеткен, оны алып өзінің ғылыми жұмысына пайдаланғысы келген. Ол жануарлардың ыммен жасалатын тілдік қоры атты ғылыми жоба дайындап жатқан еді. Осы жұмысы үшін кішкентай Коканы алып зерттей бастайды. Пенни бойжеткен бір жылдай маймылмен тілдесіп, онымен ым жасау арқылы сөйлескен болады. Бірақ бір жылдың ішінде керемет нәтиже шығармаса да, ғылыми жобасын қорғап, докторлық атақ алуға септігі тиген. Ғылыми жобасы біткеннен кейін Пенни бойжеткен Кока маймылмен байланысын үзбей, оған ыммен сөйлеудің тәсілін үйрете береді. Бақанда 2 жыл өтсе де Кока маймыл қуантарлықтай нәтиже шығара алмайды. Пенни сонда да өз дегенінен қайтпай, арнайы маймылдарды зерттеу орталығын ашып, сол жерге Кокамен қоса бірнеше жабайы маймылдарды зерттей береді. Ақыры Пенни бойжеткеннің бірнеше жылдық зерттеулі үйретуінің нәтижесінде Кока маймыл ортаңғы 2 саусағын бүгіп, иегіне қою арқылы өзіне бір заттың ұнағанын, ұнамағанын түсіндіре алатындай дәрежеге жетеді. Осыдан кейін Кока маймыл бірнеше ымдық қимылды үйреніп, барлық нәрсені тез арада игеріп алған. Уақыт өте келе Кока маймыл Пенни бойжеткенмен тығыз байланыс құра бастайды. Егер Пенни бойжеткен келмей қалса іздеп, өзге қызметкерлерден сұрап, Пенниді күтіп есікке қарап, осында ерекше әрекет көрсете білген. Пенни бойжеткенде қолы босай қалса, Кокамен уақыт өткізіп, оның көңілін аулауға тырысқан. Кока кішкентай кезінен Пеннимен көп уақыт өткізгеннен кейін, ол Пенни бойжеткенді өзінің анасындай көретін. Қызды көре сала еркелеп ойна балаша қуанатын. Кока маймыл 4-5 жылдың ішінде 150 кг салмақ тартып, алып болып өседі. Осы жылдың ішінде оның тек денесі ғана емес, ойлау қабілеті де өсіп, 156 сөзді ым арқылы айта алатындай дәрежеге жеткен. Тіпті 2000-ға жуық ағылшын сөзін түсініп, жауап бере алған. Өзге ғалымдар Пенни бойжеткеннің маймылды осындай дәрежеге жеткізгенін мойындамай, ол әлі түйсік арқылы жаттанды сөздерді орындайды деп онша мән бермей қояды. Ал Кока маймылдың ойлау қабілеті жыл өткен сайын ұлғая берген.
Егер кока ымдап банан сұрағанда бананның орнына апельсин берсең, ол ашуланып, мен апельсин емес, бананды сұрадым деп, өзінің не қалайтынын түсіндіре алған. Маймыл өзіне қызыл түсті ұнайтынын айтып, үнемі үстіне тек қызыл түстен жапқы шабуын өтінген. Бейне бойжеткен маймылдың адам тілін түсінудегі жақсы нәтижесін ескере отырып, онымен байланысын үзбей, оған адам тілін үйрете берген. 1985 жылы Кока маймыл Пениге амдап өзіне мысық алып беруін өтінеді. Пени оның қалауын орындап, бірнеше кішкентай мысықтарды алып келіп, оған біреуін таңдап алуын ұсынады. Кока маймыл сұр түсті мысықты таңдап алған. Кока маймыл мысықтың марғауын өзінің баласындай аялап, оған қамқор болып, тамағын беріп, үнемі өзімен алып жүрген. Адамдарша мысығын күтіп, қамқор болып жүрген Кока маймылдың әрекетіне талай адам таң қалған. Мысықта оған бауыр басып, үнемі үстіне түспейтін. Өкінішке орай, тура бір жыл өткеннен кейін Коканың мысығы жолға шығып, оны машина қағып кетіп, ажал құшқан. Мысығының өліміне қатты қайғырған маймыл бір аптадай тамақты, суды ішпей, терезеге қарап, жылап отырып алады. Пенни бойжеткен келіп жұбатпақ болса да тыңдамай қойған. Бір аптадан кейін өз-өзіне келген соң, одан мысыққа не болды деп сұрағанда, Кока маймыл мысықты машинаның қағып кеткенін, оның мәңгілікке ұйықтап қалғанын аммен айтып берген. Жыл өткен сайын Кока маймыл адамдарша өмір сүре бастаған. Ол үнемі мысықтарға қамқор болып, мысық көрсе өзінің мысығын еске алып жылайды екен. Ең таңғаларлығы, Кока маймыл адамдармен қосылып телевизор көргенді ұнатады екен. Әсіресе әзілді бағдарламаларды көріп, алақанын соғып қуанып, күлетін жерінде тартылдап күліп, үнемі көңілді жүрген. 90 жылдардың басында Кока маймылдың әрекетін өзге ғалымдар мойындап, оның атағы шыға бастайды. Сол жылдары Кока маймылды көру үшін жер-жерден бірнеше адамдар келе бастаған. Адам тілін түсінетін маймылды тамашалайтын еді. Кока ешкімді жатырқамайтын, сұрақтарына жауап беріп, бірге фотоға түсетін. Кока маймыл ұлғайып, салмағы жарты тонна тартса да, адамдарға ешқандай қауіп тудырмады. Кока секілді жабайы маймылдар адамдар үшін өте қауіпті еді. Ал Кока маймыл өте мейірімді болатын, адамдарға еш зиянын тигізбеген. Кока маймыл 50 жасқа толғанда толық жетіліп, адамша кейбір сөздерді айтып, ағылшынша барша сөздерді түсінетін. Оның ми қыртысы үлкен өзгеріске ұшырап, адамның миының көлемі секілді 90% ұқсастықпен өскен. Жабайы маймылдар да ым арқылы өзара сөйлескенімен олардың есте сақтау қабілеті жоқ еді. Жабайы маймылдар өткен істі айтып бере алмайтын еді, тек Кока маймылдың есте сақтау қабілеті өте жақсы дамыған. Кока маймыл өлгенше өзінің мысығын айтумен болады. Әрі пенимен болған қызықты оқиғаларды есіне алып, айтып күліп отырған. Кока маймыл тіптен өзімен жақын араласатын адамдармен әзілдесіп отырған. Бірде қасындағы адамға қиярды көрсетіп, «Досым, бананды алып берші» депті. Адам досы, «Кока, бананы несі? Бұл қияр ғой» десе, «Мен адам емес маймылмын ғой» деп өзінің әзіл үшін айтқанын айтып, қасындағыларды күлкіге қарық қылыпты. Кока фотоға түсуді ұнатқан екен. Мына фотода ол айнаға қарап тұрып өз-өзін түсірген. Кока маймылдың бұндай жетістікке жетуі оның өзінің ерекше қабілеті ма? Әлде жылдар бойы оған ыммен сөйлеуді түсіндіріп, ағылшын тілін үйреткен Пенни әйелдің еңбегі ме? Ол жағы енді Аллаға аян. Кока маймыл 2018 жылға дейін өмір сүрген. 57 жасқа толған маймыл қатты ауырып жатып қалған. Ол ауырып жатқан кезде бір журналист келіп Кока маймылдан «Өлгенде маймылдар қайда барады» деп сұрайды. Сонда Кока маймыл «Үлкен қараңғы шұңқырға кетеміз» деп жауап беріпті. Кока маймыл өлерінің бір ай бұрын барша адамдарға үндеу тастап, бейне жазба қалдырып кеткен. Ол өзінің бейне жазбасында амарқылы «Мен гориламын, барша жан-жануарлардың, табиғаттың атынан сіздерге сөйлеймін». Кока адамдарды сүйеді. Кока жерді сүйеді. Бірақ адамдар ақымақ. Кешіріңіздер, Кока жылайды. Уақыт өтіп жатыр. Жерді ретке келтіріңдер. Кеш болмай тұрғанда жерге көмектесіңдер. Табиғат сіздерді бақылайды. Рахмет. Бұл 57 жасар Кока маймылдың барша адамзатқа ишара арқылы айтып кеткен сөзі. Коканың сөзінде шындық барын бәріміз жақсы түсініп отырмыз.
адам баласы қазіргі таңда жерді қалай болса солай пайдаланып, рәсуасын шығарғаны рас емес пе? Өзінің ой өрісімен адам баласын таң қалдырған маймылдың тағдыры осындай. Кока маймылдың өзінің YouTube арнасы бар. Сілтемесін астынан басып көрсеңіздер болады. Маймылдың бар шынайы бейнесін сол жерден көре аласыздар. Алла қалағанын жаратушы. Осынау маймыл арқылы адам баласына жерге, табиғатқа құрметпен қарау керек екенін ескерткендей. Адамзатқа үндеу тастаған Кока маймылдың үндеуі жайлы сіздер не ойлайсыздар? Өз ойларыңызды жаза отырыңыздар. Сіздермен болған ғажап пен сұмдық арнасы, сау, саламатта болыңыздар. Құрметті көрермендер, аздаған жарнама. Алматы қаласында журналист факультетінде оқитын мен қарындасым қазір арнайы бір телеарналық жобамен айналысып жатыр. Оның қасына сенімді көмекшілер қажет екен. Жауапты істерді атқаратын сенімді тұлғалар керек. Ендеше қосымша табыс тапқыңыз келсе, көрсетілген WhatsApp нөмірі арқылы менің қарындасыммен хабарласып, қосымша табыс табыңыз. Мүмкін бұл сізге сәттілік әкелер.